Жылдам хабарнама өзгерді. Сәлеметсіздер ме достар? Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписция және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Рубль сатылымы өсті. Қазақстанда қолма-қол рубль сатылымы 2 есеге өсті. Бұл туралы Ұлттық банк мәлім етті. Қазақстандықтардың айырбастау пункттерінде Ресей Федерациясының қолма-қол рубль сатып алу және сату желтоқсан айында 2022 жылдың қарашасына салыстырғанда 2 есеге жоқ. 6 миллиард теңгеге қана өсті делінген банк саясатында жариялаған есепте. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға хабарларымызды бөлісе отырыңыздар.